жылдам хабарнама. Сәлеметсіздер ме достар, бізге жазылуды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. Әйелдерге махрамсыз қажылық жасауға рұқсат етілді. Сауд Арабиясының қажылық және умра министрлігі ресми сайтына сәйкес, махрамсыз өз бетінше қажылық жасайтын әйелдердің жалғыз шарты оларды әйелдер тобында болуы. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз. Еске сала кетейік, дүйсенбі 23 қаңтарда Қазақстан бойынша шетелдік көліктерді заңдастыру науқаны басталады. Негізгі талаптар: көліктің Қазақстанға 2022 жылдың 1 қыркүйегіне дейін әкелінуі қажет, коммуналдық есептен болмауы керек, басқа мемлекетте бұрынғы тіркелген жері бойынша есептен шығарылуы тиіс, Еуразиялық экономикалық одаққа кірмейтін елдерден әкелінген автокөліктер бойынша кедендік тазартудан өтуі керек. Өтінім беру 2023 жылдың 1 шілдесіне дейін жалғасады. Шетелдік көліктерді заңдастыру үшін бірнеше құжаттар тапсыру қажет. Толығырақ мына жерде оқи аласыздар. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар.